Астанадағы керуен сауда үйінің маңында көлік өртенді. Оқиға кеше шамамен кешкі сағат 5-ке таман болған. Автотұрақта иесіз тұрған Volkswagen маркалы машина кенеттен отқа оранған. Қалалық төтенше жағдай департаментінің мамандары биыл мұндай оқиға былтырғымен салыстырғанда 2 есеге көбейгенін айтады. Көлік өртінің көбеюіне не себеп? Тілші бейне материалы. Аяғасты тұтанған көлік қағаз құрлы болмады. Санаулы минутта шарпаған жалынан темір тұлпардың түгі қалмай жанып кеткен. Бастысы адам шығыны жоқ. Қасындағы машиналарға да зардабы тимеді. Ал себебі неден болғаны әлі белгісіз дейді мамандар. Өрт сөндірушілер оқиға орнына келген бойда автомашинада адам болған жоқ. Өрттің шығу себептері анықталуда. Қазіргі таңда автомобильді енді қалпына келтіру мүмкін болмайтын шығар деп ойлаймыз. Жыл өткен сайын мұндай оқиғалар жиілеген, тек биылдың өзінде Елорда төңірегінде 40-қа жуық автокөлік өртке ораныпты. Өзге өңірлердегі көрсеткіште көңіл көншітпейді. Мамандардың айтуынша, өрт кез келген жағдайдан болуы мүмкін. Көбінесе электрсымдардың тұйықталуынан қауіп бар. Көлік ішінде темекі шегіп, қауіпті құрылғылар мен қозғалтқышы жылтқандар да жоқ емес. Одан қалды жүргізушілер техникалық тексеруді уақытылы өтпей, ақауларды дер кезінде жөндетпеген. Если машина неисправна, отправляем на ремонт. Бізге келген көліктердің 10-15% техникалық талаптарға сай келмей жатады. Қандай да бір ақауды байқасақ, жөндеуге 10 күн уақыт береміз. Тек түзеткен жағдайда ғана техникалық сынақтан өткенін айғақтаймыз. Көп жүргізушілер көліктегі олқылықтарды ескермей жүре береді. Төтенше жағдайда қолдану үшін әр көлікте мынадай: 2 литрден төмен емес өрт сөндіргіш құрал, дәрі-дәрмек, қапшығы және өзге де қажетті белгішелер болуы шарт. Біз елордалық көлік жүргізушілерінің тілсіз жауға қаншалықты дайын екенін тексеру мақсатында сауалнама жүргізіп көруді жөн көрдік. Өрт қауіпсіздігіне сіз өзіңіз дайынсыз ба? Конечно, дайынбыз. Көрсете аласыз ба? Жүргізушілер тартынбады, барын көрсетіп, төтенше жағдайға дайын екенін дәлелдеді. Ал мына ағамыз қымбат көлігінің қауіпсіздігіне тым қатты сенетін сияқты. Алдымен бәрі бар деп мақтанды, ал іздеген сәтте таба алмай қалдық. Әбінетушіде жоқ, есіде. Енді сақтық шарасы үшін алғаныңыз дұрыс болады шығар, иә? Иә, иә. Өкіншісі, қазір техникалық байқау орталықтары жекенің қолына өткен. Заңсыз жолмен құжат алу өте оңай. Талап бойынша жаңа көліктердің 7 жылға дейін техникалық байқаудан өтпеуге құқы бар. Ал ескі болса, жыл сайын тексерту міндет. Елімізде мұндай көліктердің саны 2 миллионнан асады. Раушан Сайлауқызы, Еркінжан Керімжан, Қанат Жұмабек, Қазақстан ұлттық телеарнасы.